Биыл Павлодар облысында 10 мыңға жуық нәресте дүние келді. Көпшілігі ауылдық жерлерден. Ауыл жастарын елін жерін сүюге баулу үшін жергілікті билік ұлттық рәміздер алаңын ашты. Бұл ерекше орталық облыстың Ресеймен шекаралас Железинка ауданында ашылды. Алаңда биігі 20 метрлік көк байрағымыз асқақтап тұр. Ал жазда бұл жер гүлзарға айналып көшеттер отырғызылмақ. Яғни тәуелсіздік саябағы бой көтереді. Рәміздер алаңы бизнестің әлеуметтік жауапкершілігі бағдарламасы аясында іске асқан. Осындай мемлекеттік рәміздерге арналған саябақтың ашылуы ол жастардың еліне, жеріне, отанына деген сүйіспеншілігін арттырып, патриоттық тәрбие беретініне сенеміз. Сондықтан міне осындай мемлекеттік рәміздерге деген құрмет ол бүгіннен басталу керек. Соны бүгін біз жастар, Железинка жастары әрқашанда қолдап, жалынды жастарды шақырамын.